Қайырлы күн, асхана ханшайымдары, сіздермен бірге арайлым. Бүгін сіздермен алма және грек жаңғағы қосылған өте дәмді пирог жасап көрсетемін. Егер рецепт қызық болса, онда аяғына дейін тамашалайық. Бізде тестамызға творог қосылады және тесто дрожжевое. Ең алдымен апара дайындап аламыз. Жылы сүтімізге қантты, дрожжиді қосып, 10 минутқа бетін жауып қалдырамыз. Енді творогымызға еріген сары майымызды, тұзымызды және 2 жұмыртқаның сарыуызын қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Апарамыз дайын болды. Осы апарамызға жаңа дайындап алған творожный массамызды қосамыз. Осының үстіне ұнымызды қосып, барлығын жақсылап араластырып, қамыр илейміз. Міне біздің тестамыз дайын, енді жылы жерге бетін жауып, 40-45 минутқа қойып қоямыз. Пирогымыздың начинкасын дайындаймыз. 4 орташа алманы аламыз, грек жаңғағын аламыз, қант және кукурузный крахмал қажет болады. Алмамыздың қабығынан тазартып аламыз және 4 бұрыштап тура аламыз. Грек жаңғағында пышақтың көмегімен турап, алмамызға салып біріктіреміз. Осы жерге қантымызды қосамыз, крахмалымызды қосамыз, барлығын қасықпен араластырып, начинка дайындаймыз. Тестамыз көтеріліп дайын болды. Екі бөлікке бөлеміз. Астыңғы бөлігі үлкендеу болады. Жайып, май жағылған формамызға орналастырамыз тестамызды. Және салмасын саламыз. Тестамыздың екінші бөлігі, яғни кішкентай бөлігін жайып, полоскалары жасап, пирогтың бетін жабамыз. Саусағымыздың ұштарын ұнға батырып аламыз және де осы пирогтың шет-шетін жақсылап басып шығамыз. Яғни пирогымыздың тестасы ажырап кетпейді бір-бірінен және де доп-домалақ әдемі болып пісіп шығады. Пирогымыздың бетіне жұмыртқаның сарысын жағып шығамыз. Барлық бөлігіне тигені дұрыс жұмыртқаның сарысы және де пешімізді алдын ала 180 градусқа қыздырып, шамамен 30-35 минутта пісіп дайын болады. Пеш әргімде әртүрлі, міндетті түрде қызарғанына назар аударыңыздар. Бұрыннан келе жатқан рецепт кезінде аналарымыз және әжелеріміз
біз кішкентай кезімізде жиі жасайтын пирогтардың бірі. Өте дәмді шығады, балалық шақтың дәмі. Бетіне сахарная пудра сеуіп, әсемдесеңіздер болады. Жасап көріңіздер, дәмді шығады, астарыңыз дәмді болсын.